21 миллионнан астам тұрғыны бар Бейжіңде тазалықты сақтау оңай емес. Сондықтан қытайлықтар қоқыс жинау мәдениетін қалыптастыру үшін тиімді тәсіл ойлап тапты. Қалдықты далаға тастамай арнайы аппаратқа өткізіп қолма-қол ақша ал. Йокуан күніне 2 бөтелке су ішеді. Метроға қойылған бұл құрылғы оған жақсы болды. Ары-бері бос өтпей құтыны тапсырып тиын-тебенін тауып жүр. Бұл өте қолайлы. Мысалы, метро жолына қойылған аппаратқа мен үнемі суын ішіп тастаған құтыны өткізіп, жол жүретін билетке немесе ұялы байланыс қалдырамын. Ұсақ түйек сияқты, бірақ ұтымды шешім. Бұл құрылғы алдымен заттың ішінде сұйықтық бар жоғын тексереді. Содан соң темір не пластик екенін анықтайды. Осы уақытта интернет арқылы қоқысты өңдейтін орталыққа ақпарат жіберіп үлгереді. 1 литрлік бос бөтелке 1 жиау отырады. Бұл 2,5 теңге. Яғни теңгенің тиыннан құралатын ескеріп, тұрғындарды тазалыққа тәрбиелеп отыр. Зауытқа келген мына құтыларды іріктеп өңдейміз, сосын оны түйіршіктерге айналдырамыз да қайтадан құты жасап шығарамыз. Қытайдағы бұл компания жылына 50 мың тонна бос пластик құтыларды өңдейді екен. Бұл дегеніміз 300 мың тонна мұнай үнемделіп, ауаға 150 мың тонна зиянды қалдықтар шықпады деген сөз. Біз қоқыс жинап ақша беретін мұндай аппараттың 400-ін Бейжіңнің әр жеріне қойдық. Шанхай, Чонгчин қалаларына да орнаттық. Жоспар бойынша 2016 жылға дейін 5000-ға дейін құрылғыны халық көп жүретін жерлерге қоймақпыз. Бүгінде Бейжіңдегі 70000-нан астам тұрғын осы аппаратқа қоқыс өткізіп, ақшаларын алып жүр. Бұндай қағаз қоқыстарды жинайтын аппараттар қазір Бейжіңдегі 10-нан астам мектепке қойылған. Яғни оқушылар өздеріне керексіз қоқыстарды далаға тастамайды, мына аппаратқа өткізіп, сыныбының есепшотына ақша аудара алады. Ол үшін есепшоттың QR-кодын жақындатамыз аппаратқа. Қағаз қоқысты саламыз. Міне, тиын-тебен болсын, өзінің сыныбының есепшотына ақша аударып алды. Бұл кейбір мектептердегі сияқты мереке сайын ата-аналарды мазалап, ақша жинамайды деген сөз. Оқушылар өздеріне керекті қаражатты өздері осылайша жинап алады. Қытайда былтырдан бері осы құрылғыларға қоқыс тапсырып, айналаны таза ұстайық деген жасыл түйме бағдарламасы жүзеге аса бастады. Экологтар есептеп қойыпты. Жылына 1 тонна пластик құты қайтан келсе, 6000 тонна мұнай үнемдеуге болады екен. Қытайдан Нұрбек Бекен, Жан Сүй, Бейжің.